әскери ұшақтар әуедегі шеру кезінде әдемі маневрлар жасайды. Дегенмен, әуе кемесі үнемі күтімді, функцияларын бақылау мен жөндеуді қажет ететін күрделі механизм. Ұшақтардың әуеде қауіпсіз әрі сенімді қалықтау үшін жерде оларға қандай қызмет көрсетіледі? Осы жөнінде бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымында айтамыз. Бұл әскери әуе кемелеріне техникалық қызмет көрсету және оларды жөндеуге арналған арнайы авиациялық техникалық орталық. Кәсіпорын 2016 жылғы қыркүйекте ашылды. Қазір мұнда дайындықтан өткен инженерлер мен техниктер жұмыс істейді. Орталық құрамында өндіріс цехтары және қажетті технологиялық жабдықтармен қамтамасыз етілген бөлімдер мен ангарлар бар. Әуе кемелерінің ұшу жарамдылығы екі маңызды жұмыстың арқасында қамтамасыз етіледі. Олар ұшақтарға техникалық қызмет көрсету, немесе регламенттік жұмыс және авиациялық техниканы жөндеуден өткізу. Бұл жұмыстар жылдардағы күнтізбелік мерзімнің аяқталуы, немесе ұшудың белгілі бір сағат санынан кейін орындалады. Қазіргі кезде авиациялық техникалық орталықтағы Ан-72 ұшақтарында регламенттік жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен бірге, Су-25 ұшақтарын модернизациялаумен бірге күрделі жөндеу қолға алынған. Айта кету керек, мұндай жұмыстар Қазақстан Республикасының аумағында алғаш рет орындалып отыр. Регламенттік жұмыстар барысында әуе кемесінің жұмысқа қабілеттілігін сақтау және ақаусыз жұмыс істеуін қамтамасыз ету бойынша жұмыстар кешен атқарылады. Бұл ретте ұшақтың жабдықтары мен жүйелерінің жұмысқа қабілеттілігі тексеріліп, әуе кемесін механикаландыру агрегаттары сыланып, май және арнайы гидросұйықтықтар ауыстырылып, жабдықта анықталған ақаулар жөнделеді. Соңғы кезеңде ұшақтың барлық жүйелерінің жұмысқа қабілеттілігі тексеріледі. Ұшақты күрделі жөндеуден өткізу оңай жұмыс емес. Бұл үшін әуе кемесінің функционалдық жүйелері мен бұйымдардың құрамдас бөліктерінің жұмысқа қабілеттілігін қайта қалпына келтіру бойынша жұмыстар кешенін орындау қажет етіледі. Бұл шаралар авиациялық жөндеу кәсіпорны жағдайында, сонымен бірге белгіленген ұшу сағаттарына жеткен кезде немесе белгіленген күнтізбелік мерзімнің аяқталуымен орындалады. Бұл жолы авиациялық техникалық орталықтағы күрделі жөндеу жұмысына бірден 4 Су-25 ұшағы түсті. Ұшақтар орналасу аэродромына қабылданып, негізгі бөліктерге ажыратылды. Содан кейін олар авиациялық техникалық орталыққа автомобиль көлігімен жеткізілді. Ұшақ өндіріске қабылданғаннан кейін оған орнатылған жабдықтар бөлшектерге ажыратылып тексеріледі. Алынып тасталған блоктар мен агрегаттар жинақтау бөліміне жіберіліп, бұл жерде олар арнайы кәсіпорындарға жөндеуге жіберуге дайындықтан өткізіледі. Ұшақ бөлшектерінің сыртқы қаптамасынан бак бояуы арнайы ангарда кетіріледі. Бұл сыртқы қаптамадағы және бояудың ақауларын жөндеу үшін қажет. Күрделі жөндеу ұзаққа, дәлдірек айтсақ, бір жылдан кем емес уақытқа созылады. Жөндеу аяқталысымен ұшақ жабдықтары монтаждалып, боялып, барлық жүйелері сынақтан өткеннен кейін әуе кемесі орналасу аэродромына ұшып барады. Шұжық еліміздегі танымал тағамдардың бірі. Оны барлығы, үлкені де, кішісі де жегенді ұнатады. Үйде табиғат аясында немесе ыстық тағамға қосымша ингредиент ретінде шұжық таптырмас өнім. Шұжықты дайындау идеясы алғаш рет бір қасапшы тұрғындарға қол жетімді болу үшін оларды кішкене көлемді етіп жасауды ойлап тапқан кезден басталады. Мұндай маркетингтік қадам шұжық өнімдерін дайындауда жаңа бағытқа жол ашты. Бұл тағамның қалай дайындалатынын бағдарламамыздың келесі шығарылымынан тамашалаңыздар.